Алма, алмұрт, жүзім мен құрма. Бұл қазір қырғыз диқандардың Қазақстанға экспорттап отырған өнім түрлері. Айырғалпақта ағайын күн сайын ондаған тонна жеміс-жидек жөнелтеді. Өнімнің бұл түрі үшін Қазақстан нарығы ең негізгі бағыт болып саналады. Ол елде баға қанша, ал шекарадан өтіп еліміздің шығысына жеткенше құны қалай құбылады? Әріптестеріміз журналистік зерттеу жасап көрді. Қырғызстаннан Қазақстанға негізінен алма мен алмұрт экспортталады. Бұл біздің елдің нарығында сұранысы жоғары жеміс түрі ғана емес, ұзақ сақтауға да болады. Жол қашық болғандықтан бағасы да қымбат болуы мүмкін. Алайда әрбір алма мен алмұртты жеткізуде ерекше қадағалауды қажет етеді. Сонда ғана өнім сапалы сақталып, нәрін жоғалтпайды. Ал құрма жемісі де негізінен Қырғызстаннан тасымалданады. Бұны біз ошо экспорт қылып жөнетуші үшін абдан аккуратно мынакей ящикте, бұл ящикте екі ряд болады, дух рядка деп қоёбыз. Ортосына қағаз, эме бумажка қойылат, бардығы мындай аккуратно тизилет. Анан біз бұларды ошо Қазақстанға, Россияға бүт жака кетиргенге мүмкүнчүлүгүбүз бар да толугу менен. Жеміс-жидектің бағасына бірнеше фактор әсер етеді. Мына сауда кешені Қырғызстан бойынша ең үлкен логистикалық орталықтың бірі саналады. Оған осы елде жеміс-жидек өсірумен айналысатын барлық шаруашылықтар өз өнімдерін әкеледі. Алма Ыстықкөл облысынан келеді, құрма елдің оңтүстігіндегі Оштан жеткізіледі. Сапалық қадағалаудан өткен соң қатталып, қапталып жөнелтіле бастайды. Жол шығынына қарай бағасы да белгіленеді. Жөнелту құжаты да осы жерде дайындалады. Построили торговую логистическую площадку. Біз өз тарапымыздан сауда логистикалық алаңымен арнайы зертхана салдық. Ал ауыл шаруашылығы министрлігімен жекеменшік және мемлекеттік әріптестік негізінде келісім шарт бойынша сапа сертификаты мен құжаттар аламыз. Қазір Қырғызстанның экономика министрлігімен экспортқа өнім шығаратын кәсіпкерлер үшін бір терезе жүйесін құру бойынша келісім жүргізіп жатырмыз. Өнімнің бағасы тасымалға тәуелді. Жеміс-жидек экспорттаушы мен сатып алушы алдын ала бағаны келіседі. Нақты сату мен алу кезінде аздаған ғана айырмашылық болады. Дегенмен қандай тауар болсын, оның бағасы нарыққа сай реттеледі. Ал шығыс Қазақстандағы кез келген базарда қырғыздың жеміс-жидегі толып тұр, бірақ тұтынушы аз. Өскемендегі сауда нүктелерінде құрманың келісі 350-400 теңге аралығында. Қырғызстанда да сол шамалас. Жол шығыны салық пен жалғының қос есептегенде аса қымбат емес. Дегенмен халық алма мен алмұрт және мандаринге қарағанда құрманы көп тұтынбайды. Қазір сауда саттық мәз емес, халықтың сатып алу мүмкіндігі өте төмен, өйткені елде ақша аз. Қазір қаладағы базарда адам өте аз, тұтынушылар негізінен сенбі, жексенбі күндері жәрменкеден сауда жасап қалуға тырысады. Біз мысалы жұмысшымыз, ақшамыз ештеңеге де жетпейді. Даже біз мынандай продуктыны ала алмаймыз да. Мына алмалардың бәрі қымбат, 500-ден 600-ден бәленбай. Енді міне жаңа жыл тақап келе жатыр. Агурцылардың 1000-нан асып кетеді. 2000-ға дейін барған күндері болған. Шеттен келетін жеміс-жидектің бағасы тасымалға тікелей тәуелді. Сондықтан тұтынушыға жеткенше еселеп өседі. Солярка, ГСМ қымбат. Алматы, Өскемен жолын трассасы дұрыс істелмеген еді. Командор мында Өскеменге келмейді. Жолды мына акиматтан сұрауымыз, облыстың акиматтан сұрауымыз, Даниял Ахметте мына жол қашан жөнделеді? Жолды дұрыстап істеп берсеңіздер. Бағаны көтермеске кәсіпкерлерде басқа амал жоқ. Өскемен еліміз бойынша жеміс-жидек ең қымбат қаланың бірі. Қазір базарда алманың келісі орта есеппен 600, жүзім 1500, ал мандариннің келісі 800 теңге тұрады. Тек құрма ғана арзандау. Олжас Керейхан, Бақыт Чермашев, Аслан Төлеп, хабар 24, Бішкек, Өскемен.